салушы адам да оған лайық емес. Енді қараңыздар. Бірде бір үлкен ұстаз адам болған екен мешітте. Сөйтіп бір адам дін жолына түсіп, Құдайдан кешірім сұрап, малының зекетін бермек болып, мешітке келген екен ақшасын қолына ұстап, алтын динарын. Сөйтіп ұстаз депті, мен зекет берсем деп келдім, соны кімге берейін депті. Сонда айтты, сен қазір мына мешіттен шығасың, бірінші адам кезігет, соған ұстатып жібер деген екен. Сөйтіп ұстаздың тілін алып, мешіттен шығып, бірінші кезгеншкен адамға қолымдағы динарын зекетім деп ұстатып жерген екен. Іле әлгіні байқаған адамдар келіп, әлгі адамға ұстазға кеп айтқан екен дейді. Ұстаз, мынау адам мешіттен шықты да, зекетін бәлеше деген адамға беріп жерді. Біз білеміз, ол оған лайықты емес, ол оның есі емес деп. Сонда жаңағы ұстаз отырып, ұстазға қарап, ұстаз, сіз айттыңыз ғой, бірінші кескен адамға бердіңіз, мен бердім, менің жазығым не деп айтты дейді. Сонда ұстаз жымиып айтты дейді, қалтасынан бар ақшасын шығарып, мынаны сен алда қазір шығып, бірінші кезіккен адамға бер деп айтты дейді. Сөйтіп ана мешіттен шығып қаса, шынымен де қақиқи міскін кептір соған берген дейді. Сөйтіп қайтып келіп, әлгі адам қиқыметін сұраған екен. Мен дүниемді алып кеп зекет бергім келген еді. Ол лайық емес адамның қолында кетті. Ал мына сіз беріп, кезіккен адамға бер деп едіңіз. Кезіккен адам соның есі боп шықты деген кезде не деді? Дүние қалай келсе, солай кетеді деген. Сондықтан адам қалалдан тапса, Құдай оған сол қалал адамдарды тауып береді. Адам қарамнан тапса, сондай алаяқтарды Құдай оған тауып береді. Сондықтан біздің ниетіміз қалыс болу керек. Ниетіміз таза болу керек. Біз ойламайық, біздің ниетіміз Құдайға керек. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам не деді? Иннамал аъмалу бинният. Амал ниетке байланысты дейді. Сондықтан әр қашан ниетімізді туралап, Құдай үшін болған болса, шынымен де бір қари кеп, Құдай үшін соған жәрдем болған болсаң, иншалла ертең сенің бір ұрпағынан Құдай шығарып қояды. Міне сондықтан ниет тура болу керек ағайын. Алла разы болсын сіздерге.